Алматы халықаралық әуежайында еліміздің чемпиондары, еліміздің батырлары, Париж 2024 Олимпиадасының алтын медаль иегері Елдос Сметов пен қола медаль иегері Ғұсман Қырғызбаевты күтіп алуға салтанатты түрде бүгінде халқымыз жиналды. Дүбірлі додадан елге оралған дзюдошыларды арнайы жасақ халықтан қорғап, қоршап тұрды. Көптен күткен чемпиондар келіп, халық оларды қаумалай бастады. Бірі суретке түсіп, бірі чемпиондардың қолын алып, ізгі тілектерін білдіруге асығып жатты. Елдос Сметовтен кейін Ғұсман Қырғызбаев келді. Жанкүйерлерінің бірі қола жүлде иегерінің аяғын жерге тигізбей, мойнына мінгізіп сыртқа шығарды. Жүлдегерлермен қатар Абиба Абужақынова да келді. Абиба халыққа алғысын айтып, сұхбат берді. Басқа жарыстарға ұқсамайды, ерекше, сосын өткізу деген, олимпиададан күту деген бүкіл спортшылардың арманы. Енді соған жеттім. 4 белдесу өткіздім, енді бірақ медальға қол жете бір қадам қалғанда отырып қалдым. Бірақ бұнымен тоқтап қалмаймын. Осыншама Қазақстан халқының маған деген қолдауын біліп жатып, одан да күш-жігер көп аса түсті деп айтам. Бұйыртса келесі жарысында тағы да одан да жақсы күресіп медаль алуға бұйыртса дайындаламын. Кеттік, сондай нелер болды. Енді Елдос өте жақын, бір ауылдамыз, бір көшедеміз. Біздің негізі Каминка, Луговой ауданы, олар Жалпақсаздан болды, Каминкада дүниеге келген. Сондықтан енді бәріміз жамылаймыз, бүкіл Қазақстанның өкілдеріміз. Сондықтан енді әрине бұл деген былай жай сөзбен жеткізе алмайсың, қандай сезімде болған. Әрине бір ұлы жеңіс бұл еліміз үшін, тарих үшін ары қарай айтып отырмын ғой. Бұл деген өте спорт деген осы бейбітшіліктің елшісі дейді. Алтын қартем бол.